Kaspi KZ-тегі магазинде пікір жазғанға бонус беру науқанын қалай іске қосады? Пікір жазғанға бонус беру – бұл Kaspi Pay мобильді қосымшасындағы сервис. Оның көмегімен Kaspi KZ-тегі магазиннің серіктестері өз тауарларына баға қойғаны үшін Kaspi бонус беретін науқанды іске қоса алады. Бұл сатып алушылардан көбірек пікір алуға, сатушының рейтингін жоғарылатуға және сатылымды арттыруға мүмкіндік береді. Науқанға бағалауына қарамастан барлық пікір қатысады. Ол үшін пікірлер тапсырысты алғаннан кейін 5 күннің ішінде Kaspi KZ-тегі магазинде жариялануы, онда түсінік беріліп, кем дегенде бір фотосурет болуы керек. Іске қосу үшін Kaspi Pay мобильді қосымшасында маркетинг сервисіне өтіңіз. Пікір жазғанға бонус беру қосымша бетін таңдаңыз. Науқан бастау деп басыңыз. Енді оны баптаңыз. Атауын енгізіңіз. Ол тізімнен қажетті науқанды тезірек табуға көмектеседі. Содан кейін науқан басталған және аяқталатын күнді көрсетіңіз. Ұсыныстарыңызға жеткілікті пікір жазылған кезде науқан автоматты түрде тоқтатылуы мүмкін. Санын өзіңіз белгілейсіз. Ең азы 10. Енді тауарды таңдаңыз. Пікірлері аз позицияларды табу үшін іріктеуді пайдалана аласыз. Бонустың мөлшерін көрсетіңіз. 100-ден 5000-ға дейінгі кез келген мәнді белгілеуге болады. Ең бастысы, тауардың құнынан аз болуы керек. Дайын. Науқан автоматты түрде іске қосылады. Сатып алушылардың күйін, пікірлері мен нәтижесін науқандарым қосымша бетіндегі жарнама кабинетінде бақылай аласыз. Клиенттер тапсырысты алғаннан кейін пікір жазғаны үшін бонус алу мүмкіндігін хабарламадан көреді. Табысты сауда тілейміз!